жаттамаған балларды кек көгіла қойдай сабаған шымкенттік молда қылмыстық жауапкершілікке тартылмады себебі полиция таяқ жеген жеткіншектердің ата мен діни тәлімгер мәмлеге келгендіктен істі тоқтаттық деп отыр еске салсақ денесі көгерген оқушылардың видеосы жарты жыл бұрын әлеуметтік желіде таралып жұрт жағасын ұстаған болатын белгілі болғандай молда үйінде оқушылардың діни сауатын ашқан бірақ ол эмоциясын ұстай алмай баларға қол көтерген қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жаға отарлық жағдайдан кейін мешіттің ұстазын қызметінен босатты мүфтият өкілдері білектің күшімен жеткіншектерге осындай діни сабақ беретіндерді құптамайтындарын айтқан еді